Rana Hanım, hoş geldiniz. Köngül küy tamaşa. Deputattar katarı, deputattar jalpı osı marafonda kalay bagalap jatır? Jaksı mı bäri? Menin oyumşa deputattardın oyu halktın oyu. Halktın oyu deputattardın oyu. Өйткені бұл халықтың үні, солай емес пе? Қымбатты әріптестер, мен біріншіден сіздерге көп рахмет айтқым келеді. Бұл бұрын-соңды болмаған марафон. Расында да мен енді телевизияда біршама уақыт жұмыс істеген адаммын. Сондықтан бұл шараның, бұл дайындықтың қаншалықты қиын екенін жақсы білемін кадр сыртындағы жұмыста. Қазақстан Республикасының ең мықты деген 23 журналисті, 300 қонақ, 300 спикер, 1200 қонақ, бұл бақылаушы ретінде шетелден келген 272 мына жерде интервью берген спикерлер, оның өзі үлкен жұмыс осының бәрін ұйымдастыру. Сондықтан мен сіздерді құттықтаймын. Және тағы бір параллель келеді ойыма. Бұл марафон жаңа Қазақстанның, мына референдумнан кейінгі Қазақстанның бір кішігірім моделі сияқты. Қараңыздаршы, бейресми жағдайда әр бір алаңда әр адам өзінің шаруасымен айналысып жатыр. Бірнеше түрлі-түрлі сұхбаттар жүргізіліп жатыр. Мына жерде қонақты қарсы алатын дүниелер, мына жақта дайындықтың барысы. Осының бәрі болашақ Қазақстанның шаруасы. Әр адам өзінің ісімен, өзінің қосқан үлесімен қоғамды жаңартып жатыр. Сондықтан менің ойымша референдумнан кейінгі өмір осы марафонның алаңынан басталып жатқан сияқты.